Ал Кызылорда облусунда Мустафа Шокайдын 125 жылдыгы кең көлөмдө аталып жатыр. Мерейтойго орай облус орталыгында калымдар бас коскан конференция уюмдаштырылса, улуу тулганын киндик каны тамган Сулуутөбө аулунда Мустафа Шокайдын мүсүнү коюлду. Ulu tulga Mustafa Şokay'a tağzım retinde uyumdastırılgan jıyında ğalımdar jastarga tağılım mol tulganın ömürü men tarihin bayandadı. Olardın aytuunşa tәуелсіздікті tu etken alaş ardaqtısının sınğa tolu tağdırınan kazırgı jastardın üyrenleri köp. Mustafa Şokay kezgelgen ırı tarihi kubulus sekildi bir jaqtı sipattağı bolmaytın üyrenşikti kalıpka salıpka sünnü tutulga. O sol zamandağı asa kürdeli ğalımdar tarihi prosesinin bel ortasında epicentrinde jürüp son процестин перифериясында өз ұлтын, ұлттар ареалының мүддесін қорғауға тырысты. Мустафа Шохайды тану ғылымы қазіргі таңда толық қалыптасқан, алайда оның қазақ тіліндегі еңбектерінің аз екенін айтады ғалымдар. Және саясаткер жайында жазылып жатқан тарихи, ғылыми еңбектер халыққа әлі де таныла қоймады дейді олар. Қазіргі кітаптың таралымы аз уақытта ол 1000-2000-3000 данамен шығып жатқан уақытта Мүсекеңнің еңбектері өзінің ана тілінде әлі толық танылып болған жоқ. Ал енді жаңағы 12 томдыққа енген еңбектердің көпшілігі оның жаңағы шетел тілдерінде, орыс тілінде, сосын шағатай тілінде деген сияқты біздің қазіргі қалың қазақ оқырманына қол жете қоймайтын еңбектер. Ал Мустафа Шохайдың туған жері Сұлтөбе ауылында алаш ардақтысының құрметіне ескерткіш орнатылды. Және осы мерейтойдың аясында ауыл тұрғындарына мәдениет үйі пайдалануға берілді. Абай Нұржанұлы, Асыл Исламбек, Информбюро, Қызылорда облысы.